Сәлем достар. 2014 жылғы Олимпиада қалай өтті? Қандай қызықтар болды? Сіздермен бөлісетін боламыз. Ендеше кеттік. Олимпиаданың ашылу салтанаты адам сенгісіз, ұятсыз көріністерге толы болды. Оның жиіркенішті басталғаны соншалықты кейбір тұлғалар оны көруден бас тартып жатты. Франция басшылары 2024 жылғы Олимпиаданы жынысын ауыстырған транс гейлер арқылы ашты. Сізге өтірік, бізге шын. Ол өзінің сахнада сақалы бар тыржалаңаш қыздарды шақырып, жер бетіндегі адамдардың миын улауды бастап кетіпті. Қазақ спортшылары да осы Олимпиадаға қатысып жатқанын білесіздер. Әзірге Қазақстан бұл Олимпиадада бір алтын, 3 күміс және 3 қоламен 41 орында орналасқан. Ел қоржынына алтынды Елдос Сметов алып келді. Ал Елдос Сметовқа сыйақы ретінде есік алдына тегін асфальт салып берді. Елдос Сметов бұған риза. Бұндай керемет асфальт барлық спортшыларға да бұйырсын. Олимпиадада бұдан да басқа көптеген қызықты жағдайлар болды. Оның бірі қыздар арасындағы бокстасу өнерінде орын алды. Қызыл жолақтағы бокстасқан қыз транс, яғни еркек деген қауесет тарады. Бірақ қыз өзінің еркек еместігімен ақталуда. Бірақ нақтысын бір Алла біледі. Тағы да бір қызықты жағдай, биіктіктен секіру өнерінде бір футболшы сәтті секіреді. Бірақ өзінің әпшубайы ілініп қалып, сол ойыннан жеңіліп қалады. Бұл жігітке көңіл айтамыз. Өте қиын жағдай болған екен. Егер ұнап жатса арнаға жазылып лайк басып кетіңіздер. Келесі кезекте тағы қызықты жағдай, түркиялық нысана көздеуші ешқандай лазерлік құралдарсыз келіп қолын қалтасына салып алып, атып күміс жүлдегер атанды. Бұл әрине екінің қолынан келе бермейтін іс. Осы Олимпиадада қытайлық қыз ерекше қылығымен адамдарды өзіне баурап алды. Қасындағы екі француздың медальді тістеп тұрғанын көріп, ол да медалін қатты тістеді. Оның бұл қарапайым қылығы халықтың сүйіспеншілігіне әкелді. Арнаға жазылып лайк баса кетіңіздер. Рахмет.